back is fully upright, your tray table is folded away, and the armrest is down. The window blinds must also be opened at this time. Please switch off and do not use your mobile telephone, computers, radios, or electronic devices until the aircraft has landed. Thanks for your attention.
exits collected. Санкт-Петербург қаласына қош келдіңіздер. Жергілікті уақыт 12 сағат 35 минут. Сыртқы ауа температурасы 16 градус жылы. Ұшағымызда темір кірішке болмайтындығын ескертеміз. Сонымен қатар әуежай ғимаратына кіргенше дейін ұялы телефоныңыз тапшырылып тұрғанына көз жеткізіңіз. Өтінеміз, билеттеріңізді ақылдаңыздар және байлар бәйтершелерді бекітіңіз деген табло сөйлегенше орындарыңыздан тұрмаңыздар. Жүк сырысына шар алдында өзіңізге заттарыңызды түсіріп алмау үшін сақлауыңыздар. Шығар алдында қараңыздар, заттарыңыз қалып қоймаңыз. Санкт-Петербург қаласында жақсы уақыт өткізуіңізді шын жүректен тілектеспіз. Транзиттік жолаушыларымызға келетін сапарыңыз қаңтары болсын деп тілейміз. Эйр Цунами компаниясымен сапар шекенізге алғыс білдіреміз. Келесі демантықпен сол уақытта кездесейік. Назарыңызға рахмет, қош сау болыңыздар. Дамы и господа, добро пожаловать в город Санкт-Петербург. Местное время 12 часов 35 минут, температура воздуха 14 градусов выше нуля. Напоминаем вам, курение на борту воздушного судна запрещено, а также строго запрещается пользоваться мобильным телефоном, пока вы не пройдете в здание аэропорта. Просим вас не расстегивать ремни безопасности и не вставать со своих мест до отключения того, застегните привязные ремни. Будьте осторожны при открытии багажных полок во избежание непредвиденных попадения багажа. Пожалуйста, не забывайте свои вещи в салоне. Мы искренне желаем вам приятного пребывания в городе Санкт-Петербург, транзитным пассажирам желаем безопасного и комфортного дальнейшего путешествия. Спасибо, что вы воспользовались услугами авиакомпании «Аэростанав». Будем рады видеть вас вновь. Всего доброго, благодарю за внимание. Ladies and gentlemen, welcome to St. Petersburg. The local time is
12:35 a.m. and downside temperature is 14 degrees above 0 centigrade. We remind you that smoking is not permitted on board and the use of mobile phones is strictly prohibited until transit terminal building. For your own safety, please keep your seatbelts fastened and remain seated until the seatbelt sign is switched off. Be careful when opening the overhead bin to prevent unexpected luggage falling out. Please be sure you have the colony lines. We wish you a pleasant stay in St. Petersburg. To our attendant passengers, we wish safe and comfortable journey. Thank you for flying near us now. We are looking forward to welcoming you again soon. Goodbye. Thank you for your attention. Hörmətli жолаушылар, әлбетте шықашы garanşan орындарында отырысы өтінеміз. Бірінші болып бизнес класс жолаушылары, содан кейін эконом класс жолаушылары ретке шақырылады. Назарыңызға рахмет. Уважаемые пассажиры, просим вас оставаться на своих местах до приглашения к выходу. Первыми к выходу приглашаются пассажиры бизнес-класса, затем пассажиры экономического класса. Благодарю за внимание. Dear passengers, please remain seated until invited to the exit. First, we have business class passengers for this aircraft, then economy class passengers. Thank you for attention.